маңғыстауда суға түсуге болмайтын 10 жер белгіленген алайда тұрғындар тыйым салынған орындарға барып шомылып қайғылы жағдайларға тап болып жатады атап айтар болсақ өткен жылы өңірде 11 адам суға кетіп қайтыс болған оның біреуі бала ит қорған жерге өш қазақтың осы мәтелі тыйым салынған жерге әдейілеп барып шомылатын өлке тұрғындарына арналғандай өйткені суға түсуге болмайды деп белгіленген он жерге қалық жаз бойы ағылады төтеншеліктер аталған аймақтары торып әлікке қалады мамандар қауіпті аумақтарға баруға болмайтын тағы да ескертіп отыр маңғыстауда теңізге түсуге тыйым салынған жерлер ақтау қаласы 4 шағын аудандағы каспиан ривера қонақ үйінен бастап бесінші шағын аудандағы мұрат өскенбаев атындағы облыстық филармонияға дейінгі жағалау шора су каналының жағалау аймағы түпқараған ауданы ақтау фурчиченко тас жолының 43 ші шақырымдағы жағалау ақтау фурчиченко тас жолының 64-ші шақырымдағы голубая бухта ақтау Фурчевченко тас жолының 86 шақырымдағы сауыра шатқалы Фурчевченко қаласынан 30 шақырымда орналасқан тамшалы және таушыға олынан 20 шақырым жердегі сарта жағалау аймақтары қарақи ауданы жыланды жерінен кендірлі бағытына қарай жағалау аймақтары Тоқмақ жерінен кендірлі бағытына қарай жағалау аймақтары абай жүзбелі маневрлік базасы аумағынан саржа бағытына қарай жағалау аймақтары мұнайлы ауданы батыр ауылдық округінің солтүстік шығысынан жеті шақырым қашықтықта орналасқан уран кеніштері мен қалдықтары бар қауіпті көл аймақ осы аталған аумақтарға суға түсуге мүлде болмайды терең тастақ ұйық керісінше шомылға рұқсат етілген 38 орын бар оның 21-і ақтау қаласында 12-сі Қарақия ауданына қарасты ал бесеуі қарағанда облыс әкімдігінің екі мың он тоғызыншы жылғы қаулысына сәйкес отыз сегіз орын анықталды енді жалпылама айта кететін болсақ ақтау қаласында жиырма бір орын бар Қарақия ауданында он екі орын және түпқараған ауданында бес орын бар осындай оның ішінде сегіз коммуналдық жағажай және отыз демалыс орны бар өңір халқының өмірі денсаулығына алаңдаған төтеншеліктер тұрғындар суға түсу мәдениетін менгерсе екен дейді тыйым салынған жерге бармауын демалысқа ертіп барған балаларын қараусыз қалдырмауын сұрайды сондай ішімдік ішіп көк айдынға беттемегені жөндеп деп Абзалайхат саламат қайпов дидар